Елде жыл сайын ағза ауыстыруға мұқтаж жандардың саны артып келеді. Бүгінде 3000-нан астам адам өз кезегін күтіп жүр. Өкініштісі пациенттер трансплантация күнде жетпей көз жұмады. Бұл туралы Ю-ЭМ-СИ корпоративті қорының баспасөз конференциясында айтылды. Қазіргі таңда бүйрек ауыстыру кезегінде 108 бала тұр. Өйткені елде мәйттік донор жоқтың қасы, ал соңғы 120 донорлық ағза ауыстыру операция жасалып отыр. Олардың 113-і тірі, ал 7-сі мәйттік донор. Бүгін Астанада «Транс-плантейшин Ин центр Азиа» атты халықаралық конференция басталды. Оған 20-дан астам шетелдік маман қатысты. Олар Испания, Швейцария, Словения, АABŞ , Германия елдерінен келген. Зачастую у нас 46%. Әдетте бізде ата-аналар мен бауырлары донор болады. Ағза ауыстыруға мұқтаж жандарға донор болғандардың 46%-і өз аналары. Ал кей кезде әкелер де өз ағзасын балаларына береді. Егер мәйттік донор болғанда мұндай қадамға олар бармайтын еді. Мәселен, 10 жыл ішінде 1600-ден аса операция жасалған, ал оның 1400-і туысқандық донор. Сонда 1000 жарым қазақстандық бір бүйрекпен өмір сүріп жатыр. Бұл өкінішті жағдай.